Енді келесі сабағымызды ары қарай жалғастырайық балалар. Иә, бұл линза деген тақырып, линза. Линза дегеніміз ол жаңағы оптикалық приборлардың, да? Оптикалық приборлардың ішінде қолданылатын мөлдір призмалар деп айтады. Линза негізінде екі түрге бөлінеді. Біріншісі дөңес линза, немесе оны жинағыш деп айтады. Екіншісі ойыс линза деген. Дөңес линза деген былай балалар, екі табақты алып тарелканы бүйтіп бірінен бірін аузымен біріктірсең, ортасынан шеті жұқа линза шығады. Осы жинағыш линза. Ал екі табақты түбімен біріктірсең, онда ортасы шұңқыр, шеті қалың. Ол жинағыш линза шығады. Бұдар мөлдір шыныдан істелген. Иә? Сосын кейін енді былай істейміз ба? Линзаның дәл центр арқылы, мысалы мына жағынан қарасаң, мына линзаның мына жағынан қарасаң дөңгелек қой, дөңгелектің дәл центр арқылы линзаға перпендикуляр түсірсең, осы өз бас оптикалық өс деп аталады. Мына мысалы жинағыш линзаның бас оптикалық өсі, шашыратқыш линзаның бас оптикалық өсі. Сосын кейін линзаның фокус деген ұғым болады. Фокусын қалай табады дегенді былай істейді балалар. Вот жаңағы линзаға бас оптикалық өске параллель сәуле түсіреді, жарқын сәулесін, параллель сәуле. Мысалы, екі сәуле түсірдік деп қояйық. Осы сәулелер линзадан өрткенде ол ары қарай сынып, сол жаңағы сәулелердің барлығы бір нүктеде қиылысады. Былай қарай. Осыны линзаның фокус деп айтады. Мынау линзаның центрін О деп қойсаң, OF дегеніміз, бұл OF дегеніміз, ол F-ке тең болады, F-ті фокус аралығы деп айтады. F-ті фокус аралығы немесе. Кейде линзаның фокус деп айта береді. Вот мынау жинағыш линзаның фокусының саны ол нөлден үлкен болады. Мысалы 1, 2 деген сияқты метрмен беріледі, иә? Плюс таңбасы. Бұны нағыз фокус деп айтады. Ал егер шашыратқыш линза болса, бас оптикалық өске параллель сәулелер жүргізсек, бүйтіп былай қарай түсірсек, ол өзінің ата атап тұрғанда ол былай қиылыспайды, ол шашырайды былай қарай. Бірақ соның шашыраған кейін қарай өзіміз созсақ геометриялық тұрғыдан, бұл жаңағы неде қиылысады, да? Бас оптикалық өсте қиылысады. Осыны линзаның фокус деп атайды, мынау жаңағы центр. Шашыратқыш линзаның фокус. Бұл мысалы мына жерден одан F-ке дейін қашықтық жаңағы 2 метр болса, значит минус 2 метр болады. Бұл фокус жалған фокус. Өйткені шын мәнінде бұл жерде фокус жоқ. Біз просто геометриялық әдіспен тауып алдық. Созындысы арқылы таптық деген сөз, иә? Сонда линза дәл осында екіге бөлінеді екен, иә, жинағыш және шашыратқыш. Немесе дөңес, немесе дөңес және ойыс деген. Енді балалар жаңағы маяқ жағында суреттің бәрі шықты, бейді ме, да? Кейде ұмытып кетемін былай қарай. Вот мына жаңа салғанын көрсеттім мына беріне, да? Вот шашыратқыш созындысы қиылысады, мынау өзі қиылысады, мынау жаңағы нағыз фокус, мынау жалған фокус, мынау жинағыш линза, мынау шашыратқыш линза, да? Енді линзада кескін. Линза болғанда бізге кескін береді ғой. Кескінін қалай анықтайды дегенде. Былай анықтайды линза. Бұл, допустим, давайте жаңағы жинағыш линза берілді, да? Бір фокусы ол санмен беріледі ғой мысалы ұзындықпен. Оған тағы сондай қашықтық атқылады деп айтсек, ол екі фокус болады. Бас оптикалық өсте екі жағына да екі фокусты атқылады деп айтайық. Содан кейін жаңағы былай істейміз міне. Вот дене әртүрлі жағдайда орналасуға болады. Мына жерде орналасуға болады фокус пен линзаның арасында. Мына фокусты орналасуға болады екі. Бір фокус пен екі фокустың арасында орналасуға болады үш. Екі фокустың үстінде орналасуға болады 4, екі фокустың ар жағында орналасуға болады. То есть 5 түрлі жағдайда дене орналасуға болады. Осы жағдайда 5 түрлі кескін береді. Сонда кескінді қалай табады дегенде, вот давайте бізде BA деген қарындаш па бірдеме бар деп есептейік. Соның кескінін жинағыш линзадан өткеннен кейін кескін тауып аламыз. Сол үшін А нүктесіне бас оптикалық өске параллель сәуле жүргіземіз. Сосын кейін ол линзадан шыққаннан кейін обязательно через фокус арқылы өтеді. Одан кейін бір сөз бар, бүйтіп айтады міне. Линзаның центрі арқылы өткен сәуле ол еш уақытта сынбайды. Сонда міне біреу жердегі нүкте ол жаңағы біздің А штрих, А нүктенің кескіні.
Енді мынан да солай анықтаймыз, былай фокусын, былай через фокус арқылы өткіземіз. Одан кейін центр арқылы өткені тағы да сынбайды болады. Мына жерде ем. Мынау бізде V штрих болады. Сонда енді екеуінің арасын бүйтіп қоссақ, бүйткен мынау бізде кескін, түзу сық болады ғой. Сонда мынау бізде қандай кескін деп айта аламыз дегенде міне. Төңкерілген бас төмен қарап тұр. Видимо, мынау анадан гөрі ұзын, ұзын да. Ал шын кескін деп айтады, нағыз кескін. Үлкейтілген, төңкерілген, үлкейтілген нағыз кескін. Нағыз дегенін қалай білуге болады дегенде. Егер дене мен кескін екеуі линзаның екі жағында болса, ол жаңағы нағыз болады. Ал екеуін бір жағында орналасса, ол жалған кескін болады. Осылай кез келген жердегіні осындай әдіспен орнатып алуға болады осыны. Бірақ біз оны үйтіп қазір есеп шығарған сайын олай орнатып отырмаймыз оны. Біз оны жаттап аламыз. Мен жаздыртамын қазір сосын. Сосын кейін міне линзадан денеге дейін қашықтықты кішкентай D әрпімен белгілейді, ол сегда. Кескіннен линзаға дейін қашықтықты кішкентай F әрпімен белгілейді, оны жазып қойдық. Енді жинағыш линза қандай-қандай кескіндер береді деген жазамыз. Бірінші мысал. D үлкен F-тен кіші. Ол не деген сөз? F пен линза екеуінің аралығында орналасса деген сөз. Ол кезде үлкейген тура жалған кескін береді. Бұл лупада қолданылады. Егер дене бір фокустың дәл үстінде орналасса, ол кескін бермейді, онда кескін шықпайды. Егер дене бір фокус пен екі фокустың аралығында орналастырылса, онда как раз жаңа біздің сызғанымыз құсаған. Үлкейтілген кері нағыз шын кескін береді. Егер дене екі фокустың үстінде орналасса, онда кішірейіп үлкеймейді, өлшем бірдей болады. Бірақ төңкерілген кері, бірақ шын кескін береді нағыз. Егер дене екі фокустың ар жағында орналасса, ол кішірейген кері немесе төңкерілген нағыз кескін береді. Бұл жаңа фотоаппарат, жаңа біздің көзімізге осындай кескіндер түсіреді. Біз бұл туралы кейінірек айтамыз. Иә. Сонда осындай бес түрлі жағдай деп бағана айттым ғой, сол бес түрлі жағдайды сен кәдімгідей жаттап аласың, қай жерден орналасса қандай кескін беретінін. Соны өйткені сені ентеде сондай сұрақ болады. Каждый раз сөйтіп сен построение жасап отырмайсың ғой. Ал енді шашыратқыш линза қалай кескін беретінін көрейік міне, байқап. Шашыратқыш линза мысалы А деген нүктеден бас оптикалық өскөп параллель сәуле түсіреміз. Ол обязательно через фокус арқылы өтеді бүйтіп да, созынтысы міне. Ал екіншісі вот линзаның центр арқылы өткен сәуле қандай линза болсын, ол сынбайтын болды міне мына жерде. Енді осы екеуінің қиылысқан жері ол жаңағы А нүктесінің кескіні болады міне. Сонда бұл нүктесінің кескіні мынаның бойына болады. Сонда ол шашыратқыш линза әр қашанда кішірейтілген, мына мына кішірейген де жалған, өйткені екеуі бір жағында орналастырып тұр линзаның. И басы оның да жоғары қарап тұр. Ол значит, тура кескін береді екен. Сонда шашыратқыш линза әр қашанда кішірейтілген тура жалған кескін береді. Ал жинағыш линза болғанда бес түрлі жағдайда бес түрлі кескін береді екен. Даже бір жағдайда кескінді вообще бермейді екен. Иә? Бермейтін жағдай да болады екен. Енді ары қарай кететін болсақ, мен мына сурет көрсетілді ме балаларға? Қалай кескін беретінін жаздым ба мен? Жаздым да. Вот міне параллель жүргіземіз. Бас оптикалық осы арқылы өтеді. Линзаның центр арқылы өткен сәуле еш уақытта сынбайды. Міне екеуінің қиылысқан нүктесі А штрих береді. Значит, ол жаңағы оның кескіні. Сонда А кескін дегеніміз міне кішірейген тура жалған кескін беріп тұр. Солай ма? Енді келесіміз балдар. Жұқа линза формуласы деген. Шұқа линза формуласы. Жаңа біреу суретті қайтадан байқайық міне, иә. Мысалы мынау дене H деген кішкентай H биіктікте, D оған дейін қашықтық, кескінге дейін қашықтық деп кескіннің биіктігін үлкен H пен белгілеп қояйық, иә. Сонда жұқа линза формуласы деген мынау. F-тен 1 тең болады D-дан 1 қосылған кішкентай F-тен 1. Бұны жұқа линза формуласы деп айтады. Енді қарап отырсыңдар балдар, мына біреу 2 3 бұрыш ұқсас геометрияда. Мына 3 бұрыш пен мына 3 бұрыш ұқсас. Сәйкес қабырғаларының қатынастары тең болады, иә. Мына аштың мына ашқа қатынасы ептің кішкентай ептің дыға қатынасы тең болады. Сонда есеп шығарғанда вот көбінде осы мынау жүйе болып тұр ғой, осымен шығарады. Көрдіңіз бе? Енді мына жерде балдар
фокустун кириш эмес бир бөлүнгөн фокус деген дарп мен белгилейт аны оптикалык күчү деп айтат жаңы линзанын өлчөм бирдиги диоптрия дптр сондо бир дптр дегенибиз бир дптр ол жаңагы бир бөлүнгөн метрге тең болот э фокусу өйткөнү метр кой өлчөм бир энди жыйнагыч линзада мисалы жыйнагыч линза болгондо бир жагдайда ол бир жагдай дегенибиз кайсы когда дене линза менен бир фокустун аралыгында орналашканда де киши кичкентай үлкөн эптен болгондо жалган кескин берет го значит жалган деген сөздү минус таңба коюлат ол кезде кескиндин алдына мына жерде минус коюлат айс линзада болгондо баардыгы минус коюнда тек кана денеге дейинки качыктык деген алдына плюс турат башка экөөнүн алдында алгы минус турат мине ошо эсте болуу керек э балдар так ошо менен бул сабагыбыз бүттү э жакшы сау болуңдар